Хей, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Кади KZ. Және де мен бүгін өзімнің подписчигімнің аккаунтына обзор жасайтын болам. Ал, кеттік ендеше. ไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักเธอวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไป อย่าบอกกับฉันว่ารักเธอใจเธอยังต้องแบ่งให้ใคร จะหากว่าเขาคนนั้นเข้ามา เธอก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปจากฉันดีกว่า Ал, достар, енді біз бастаймыз. Осындай бір осындай эмоциялар бар екен. Да? В общем, достар, енді ең бірінші профильден бастайық. Профильға кірейік. Өте керемет сет тұр. Енді бұны мен кигізіп қойдым жаңа ғана. Былай аккаунтты өзім де білмеймін. Үш пропуск, ар жағында тағы да болған шығар, оны әлі білмеймін. И, в общем, осы, достар. Так, ендеше складқа кіріп те көрейік, достар. Склад енді қызықтыларының бірі. Мұнда бір пропуск. Бұны енді тегін берген. Мынау событие, бұны да тегін берген. Мынау пополнение, достар. Так, мынау шаш, енді бұл нормальный шаш. Енді, достар, егер де осы аккаунтты алғыларыңыз келсе, маған жазыңыздар. Біз бұл аккаунтты 4000 теңгеге сатып жатырмыз, достар. О, осы инкубатор, достар, бұл өте керемет. Енді бұл маған өте қатты ұнайды. Және де мынау джекпот, достар, джекпот. Так, мұнда не бар? Мынау наборды толықтай алмапты. Жарайды, бұл негізі енді керек емес набор, достар. Мынау тоже әдемі. Бұл енді қайдан алғанымды тоже ұмытып қалдым, достар. Бұны, қателеспесем, алмазды джекпот, қателеспесем егер. Қайрат Нұртас. Так, бұл енді осындай сайт. Мынау осындай тоже событие, тегін берілген. Мынау енді шляпалар осындай. И мынау ненің наборының только үсті ғана бар екен. Бұның шашы енді қазір не хит болып жатыр, достар. Барлығы да осы шашты киіп алып ойнайды. Так, бандит, достар, бандит өте керемет алмазный джекпоттардың ішіндегі. Так, бұны кидік қой. Мынау бізде, қателеспесем, пропуск, достар, пропуск, орел деген. Және мынау басы, достар, өте әдемі бас. Енді осыны мен көп киемін негізі. Так, көрсетіп жіберейін. Бұл енді пропуск, достар, міне, осындай пропуск. Сосын мынау жаңағы мында Халк біздің, ну, Франкенштейн ғой, достар, негізі бұл. В общем, бұл да событие, событие, достар. Так, мұнда не бар? Мұнда бізде осындай бір сет бар. Бұл енді бізде, достар, пропусктан, әрине. Мынау жаңағы, так, мыналардың барлығы. А, міне, сосын, достар, мынандай. А, жоқ, мына набор жоқ екен, достар. Ё-моё. Аха, достар, так, мынандай набор жоқ. Очки, пиксельные очки. Так, мынау олдовский бас киім, достар. Мынау бізде алмазный джекпот, мынау золотой джекпот, мынау событие. Так, мынау, а, мынау жаңағы джекпот. И мынау, а, жоқ, мынау да джекпот. Ой, мынау событие жаңағы. И тоже мынау событие, достар, барлығы событие сияқты. Мынау да событие. Мынау енді джекпот, мынау событие, мынау событие, мынау событие, мына қалғандардың барлығы пополнение. Ой, сатып алу. Так, мыналар енді алмазный джекпоттан келе жатқандар. И және де мынаның аузы ғана бар екен. О, достар, осы набор маған өте қатты ұнайды, әсіресе маскасы любой сетпен жарасып кетеді. Және де тағы да осындай наборлар, достар. Розовый набор и мынаның наборы. Нормально, нормально, достар. Давайте енді мына жақты қарайық. О, мынаның да наборын алып алыпты. Бұл енді обмен болады, достар. Мынау тоже событие, енді бұны толықтай алмай қалыпты. Нормально, нормально. Так, мына жақтан көрмегендерімізді ғана көрсетіп шығайын. Міне, осындай, осындай данк мастер, достар. Мынау олдовский нәрсе. Бұл енді золотой джекпот, білетіндер болса. Так, мында тағы не бар? А, пуховик бар, достар, пуховик бар, өте жақсы. Сосын осындай бір киімдер бар. О, таэквондо да. Аха, таэквондо, достар, только кофтасы мен аяқ киімі ғана екен, достар. Так, мында не бар? Мында бізде, охо, нормальный заттар бар екен, және де жаңағы ненің асты бар екен, достар. Міне, пуховиктің асты, енді бұл тоже любой сетпен жарасып кетеді. Және де аяқ киімдер. Бұл жерде енді маған ең қатты ұнайтын данк мастер, және де мынандай кеды бар екен. Данк мастерді кигенді ұнатамын. Енді бұл олдовский зат дегенді көрсетеді, еще әдемі аяқ киімдер, достар. Осындай, достар, расходники. Міне, жаңағы сетімізді қайтып қарап шығайық, достар, сіздерге бір көрсетіп жіберейін. Енді уже көбісі білетін шығар оны. Жаңағы маскамыз, міне, бандит. И мына жақтан осындай, короче, міне, осы сет, достар. Давайте ендеше персонаждарға кіріп көрейік. Алоктың әлі навыктарын ашпаған екен, енді сіздер өздеріңіз ашып аласыздар деген ойдамын. Джозеф Нотора дейді, Нотора. В общем, осы, бұны вообще мен қарамағанмын, достар. Міне, осындай персонаждар. Аха, енді қыздың киімін қарап көрейік, достар, қыздың киімін қарап көрейік. О, достар, штаны ангела, тоже олдовский заттар, достар. Қызға да нормальный заттар бар сияқты, енді көріп шығайық, достар. Ал мынау біздің жаңағы пропуск, мынау да біздің пропуск, мынау тоже пропуск, достар. Қыздардың барлық пропусктарын алған сияқты ғой мынау. Так, мынау не екенін ұмытып қалдым, достар, че-то мынау менің есімде емес. Так, мынау тоже пропуск, қателеспесем. Мынау шаш. Қателескен жерлерім болса, онда айтып отырыңыздар, достар, коммент деген нәрсе бар, сол жерде айтып жіберіңіздер. Бұл бізде золотой джекпот, достар, золотой джекпот. Мынау да джекпот, мынау да джекпот. Так, мынау енді бізде событие, достар, событие. Енді бұны көбісі алған жоқ, бірақ кейбіреулері алып қалды. Мынау бізде золотой джекпот, мынау бізде тоже джекпот, мынау шаш, ой, мынау осындай бас киімдер. Так, мынаның да наборы бар екен, пляжный набор, достар, өте керемет. Және де мынау, а, жоқ, мынау ары қарай жоқ. Так, мында осындай нормальный, нормальный, достар, маскалар бар. Міне, маған ең қатты ұнайтыны осы, сосын осы, достар. Так, мында осындай өте кереметтей наборлар бар. Так, аха, достар, мынау тоже пополнение. Ну, енді бұрында бұл кәдімгі хит болған, достар, 1200 алмаз болған, достар. Так, осындай, осындай, в общем, бас киімдер, достар, өздеріңіз қарап шығасыздар. Міне, стопқа қойып қарасаңыздар да болады. И мыналардың енді барлықтарын білеміз, достар. Міне, сары жилет техника, бұл енді негізі олдовский зат болған, бірақ бұны алмазды джекпотқа қосып қойды, достар. Разработчиктер алмазды джекпотқа қосып қойды, достар. В общем, осы, міне. А, мында еще мынау қызға да келе береді, достар, өте әдемі көрінеді бұл енді. Сосын осыны аяқ киімін киіп алсаң, өте керемет болады, достар. Осындай екі набор бар и жаңағылар. Все, достар. Ал енді давайте, достар, көптен күткен коллекция. Қазір оружиеға дейін уже жетіп қалдық. Осындай фондар бар. Фондар мен аватарларға көп қарамаймыз, тез тез өтіп кетеміз. И мында осындай лутбокс. Және де рюкзакқа келетін болсақ, достар, ең ең керемет деген рюкзактар бар. Міне, осы қанат, мынау енді жай, мынау олдовский зат, достар, бұл енді инкубатордан берілген бұрында. Және де мынау пропусктікі, бұл да енді көбісі киіп жүреді. Мынау пропусктікі, енді бұны киіп жүрген адамды көрмеппін. Және де дракон, достар, легендарный дракон сумка. Е-мое, е-мое, достар, мынаны енді көбісі армандайтын шығар. Осы дракон сумка бар. Енді бұны бұрында инкубатордан алуға болатын, ал енді қазір оны магазинға шығарып қойыпты, е-мое. Так, доска, достар, доска. Осындай өте кереметтей доска бар. Бұл енді инкубатор, ой, пропусктан алынған болатын. Және де оружие, достар, оружие. Е-мое, мынау оружиесі тым жоқ екен. Двойной урон енді жоқтан жақсы. Мынада да сон двойной урон, мынада да двойной урон, достар. Е-мое, достар, Юмпидағы ең легендарный скин бар екен. Бір урон, двойной скорострельность, достар. Бірақ бұның бір жаманы, бұл не істемейді, достар, точность жаман. Юмпидің өзінікі жаман, мынау одан әрі жамандатып жібереді. Және де Купидон, достар. Купидон енді бұл көп адамдардың арманы, өте керемет. Так, тағы не бар мұнда? Аха, мұнда М60 бар екен, достар, легендарный М60, скорострельность пен дальность қосатын. Және де осындай, осындай оружиялар, достар. Міне, осындай стенка бар. Бұл енді стенка, достар, олдтардың стенкісі, олдтардың стенкісі. Так, осылай қарап шығайық. Нормально. Транспорт жоқ, эмоция, міне, осындай, осындай эмоциялар бар. Угроза бар. Мынандай билейтін и мынандай бір нәрсе, бір нәрсе, бір нәрсе. В общем, достар, осындай, осындай эмоциялар бар. Ал енді, достар, егер де осы видео ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басып қойыңыздар. Ал аккаунттар ұнап жатып и осы аккаунтты алғыларыңыз келсе, онда маған жазыңыздар, сілтемесі описанияда болады. Мен сіздерге міндетті түрде 4000 теңгеге сататын боламын, достар. Және де осы видеоның комментариясына жазып кетіңіздер, достар. Мен келесі видеода өзімнің аккаунтыма да обзор түсіруім мүмкін. Давайте, достар, сау болыңыздар.